көмек пен қолдау елордада игі істер марафоны ауқымды жобасын жүзеге асыру жалғасуда нұрсұлтан қаласы әкімдігі атап өткендей бұл бағыттағы игі істер еріктілер мен бастамашыл топтардың қатысуымен жүргізілуде жыл басынан бері әлеуметтік жобалар аясында жүз алпыс мыңнан астам қала тұрғыны қолдау тапқан бұл туралы брифингте елорда әкімдігінің өкілі дәурен бабамұратов хабарлады оның айтуынша биыл еліміздің бас қаласында халықтың әлеуметтік төмен топтарымен жұмыс істейтін сегіз мекеме ашылды олардың қатарында оңалту орталықтары отбасы институтын қолдау орталығы көпсалалы қалқа қызмет көрсеті орталығы сондай ақ киім тігу мен білім беру мекемелері бар айта кетейік аталған білім ордасында бір жарымыңнан мыңнан астам оқытылды спикер атап өткендей жыл басынан бері қалалық әкімдік отыздан астам әлеуметтік жобаны іске қосты мы работаем с каждым индивидуально решаем вопросы социального характера которые біз өз мәселесімен келетін әрбір адамға көңіл бөлеміз әрқайсысымен жеке жұмыс істейміз әлеуметтік сипаттағы мәселелер заң шеңберінде де шешілуі мүмкін бұл білім беру мәселелері денсаулық сақтау мәселелері әлеуметтік көмек жәрдемақы атаулы әлеуметтік көмек алу мәселелері және өзге де мәселелері сондай ақ кәсіпкерлердің бастапқы бастамалары да осы қатарда аталған мәселелер бойынша нұр сұлтан қаласында тұрақты түрде жұмыс жүргізілуде и так далее. Поэтому по всем этим категориям она постоянная работа в городе Нур-Султане, она ведется.